Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда бағдарламасы бір жаңалықтар мен Ануар мен, карбозов таныстырамын касе индексі 082 бүтін жүзден пайызға төмендеп 2110 жүзден 35 пункт пунктке бүгін индекске кіретін жеті компания ішіндегі алтауының акциялары арзандай түсті нақтырақ айтатын болсақ құнды қағаздар көрсеткіші едәуір арзандаған ол қазақ Телеком компаниясы болды мекеменің акциялары екі бүтін жүзден елу пайызға әлсіреп жиырма мың алты жүз елу теңгеге теңесті әйтсе де акциялар жақсы сатылды бүгін кассе қор биржасында сонымен қатар ksl компаниясының акциялары бір бүтін жүзден алпыс тоғыз пайызға ал қазтрансойл компаниясының құнды ғаздара бір бүтін жүзден 27 дейін арзандады бағасы артқан тек Қазминералс plc болды компанияның акциялары төртінші күн қатарынан қымбаттап келеді бүгін биржада бір акция бағасы бір бүтін жүзден 10 пайызға қымбаттады бұл компанияның сонымен бір дана акция бағасы 3478 тенге 99 тенге тен теңге 99 тең болды аграрлы несиелік корпорация акционерлік қоғамы кассе қор биржасында 9 айлық облигацияларын сатылымға шығарды олардың жылдық ставкасы 11 ға пайызға тең сауда нәтижесіне көз жүгіртсек ә, облигациялардың ә, 875 жеті бүтін оннан бес пайызын ә, екінші деңгейлі банктер сатып алған ал 125 оннан пайыз а ә, кешірім өтінем, облигацияларда облигацияларды заңда тұлғалар өз еншілеріне сатып алған екен Қаржы нарығына келер болсақ, ақша нарығының табыстылығы артты. Репо сегментіндегі операциялар көрсеткіші бір базистік пунктке өсіп 9,29 пайызды құрады. Сауда көлемі 280 бүтін 10-нан 4 миллиард тенге. Ал валюта айырбас бөлігіндегі көрсеткіш 9 бүтін жүзден 27 пайыз шамасында, яғни өзгерісіз қалды. Сауда мөлшері 50 бүтін 10-нан 3 ұлттық банк биржадан тыс аукционда апталық және 28 күндік ноталарын шығарды алғашқысы 9,25 бүтін жүзден 25 пайыз табыстылықпен 20 ә, кешірім өткем, 77 миллиард теңгеге бағаланса айлық ноталар 267,7 миллиард теңгеге теңескен екен бұл ноталардың табыстылығы 9,42 бүтін жүзден 42 пайыз шамасында екі нотаға да сұраныс жақсы болды дейді мамандар Доллардың орташа бағамы 335 тенге 38 тенге тенге. Америка валютасы бүгін 53 тиынға жоғарылады. Сауда көлемі кешегі күнге қарағанда екесе артықтыр келіп 149 бүтін 6 миллион долларды құрады. Рубіл 1 тиынға арзандады. 17 бүтін оннан 3 миллион рубіл 5 тенге 67 тиын бағанмен сатылды. Ал евро 393 тенге 98 тиын. Сауда мөлшері 150 евро қытай валютасы юань елу теңге алпыс бес тиынға тең болды бүгінгі хабарымызға келіп түскен ақпараттар легі дәл осындай болды атамекен бизнес арнасынан алыстамаңыздар